Қайырлы күн оқушылар, біз бүгінгі сабағымызда мәліметтерді жиілік диаграммасында ұсынудың келесі әдісі гистограммаларды қарастырамыз. Өткен сабақтарымызда тағы да бір әдіс жиіліктер полигонын салуды үйрендік. Жалпы біз кездейсоқ шамалардың екі түрі болатындығын білеміз: дискретті және үзіліссіз кездейсоқ шамалар. Егер дискретті кездейсоқ шамалар оқшауланған мәндерді ғана қабылдайтын болса, онда үзіліссіз кездейсоқ шамалар белгілі бір сан аралығының кез келген мәндерін қабылдай алады екен. Осыны қазір мысалменен қарастырып кетейік. Бізге мынадай мысал берген: сиыр фермасындағы кездейсоқ алынған 25 сиыр сүттерінің майлылығы процент есебімен анықталады. Яғни осы 25 сиырдың сүтінің майлылығы 3,45%, 3,56%, 3,68%, тағы сол сияқты мінекей кездейсоқ шамалармен берілген. Дискретті кездейсоқ шамаларда мысалға нақты 3, 4, 5 деген арасы оқшауланған алшақтық болатын болса, мұнда көріп отырсыздар, бұл қандай да бір аралықтағы әртүрлі мәндерді қабылдап тұр. Сонда біз осы кездейсоқ шамалардың жиілік кестесін немесе салыстырмалы жиілік кестесін салу үшін осы беріліп тұрған мынау мәндерді өзара тең бір аралықтарға бөліп алып қарастыратын боламыз. Ол аралықтың ұзындығын өзіміз таңдап алайық. Айталық, біздің жағдайымызда, біздің есебімізде ол h тең болады 0,1% болсын. Ал енді бізге беріліп тұрған мысалдағы кездейсоқ шамалардың қатарында ең кішісі 3,45 болса, ең үлкені 4,35 екен. Сонда біз a тең болады 3,4 және b тең болады 4,4. Осы аралықты қарастырайық. Біз осы аралықты өзара тең бөліктерге бөлейік. Сонда 3,4 және 4,4 сандарының аралығын біз ұзындығы 0,1-ге тең бөліктерге бөлетін болсақ, онда 10 бөлікке бөліп шығамыз. Яғни 3,4-тен 3,5-ке дейін. Келесі бөлігіміз 3,5 пен 3,6-ның арасы. Келесі 3,6-дан 3,7-ге дейін. Тағы сол сияқты соңғылары 4,2-ден, мысалы 4,3-ге дейін. 4,3-тен 4,4-ге дейін. Сонымен осы мәндер бойынша мынандай жиілік кестесі алынады. Яғни біз берілген мынау кездейсоқ шамаларды аралықтарға бөліп алдық. Дельта I аралығы шықты. Яғни 3,4 пен 3,5-ның арасы, 3,5, 3,6-ның арасы, тағы сол сияқты. Соңғысы 4,3 пен 4,4-ның арасы. Осылайша біз 3,4 пен 4,4-ның арасын 10 бөлікке 10 тең арақашықтыққа бөліп алдық. Енді осы интервалдардағы кездейсоқ шамалардың кездесу жиілігін қарайық. Мысалы 3,4 пен 3,5-ның арасында қандай сан бар? 3,45 бар, яғни бір-ақ мән кездесіп тұр. 3,56 бұл 3,5 пен 3,6-дағы мән, бір мән. 3,6 мен 3,7-ның арасында екі мән кездесіп тұр, яғни ол 3,68 және 3,66 деген. Осындай ретпенен біз мынау таблицаны толтырып шығамыз. Бұл алынған таблица, яғни аралықтың жиілік кестесі болып табылады. Осындай әдіспен біз салыстырмалы жиілік кестесін де алуымызға болады. Есімізге түсірейік, салыстырмалы жиілік кестесін алу үшін біз ni-ды n-ға бөлетін едік, яғни 3,4, 3,5 аралығында кездейсоқ шама біреу болатын болса, бізде жалпы n ол 25-ке тең, яғни 25-тен 1, 25-тен 1, мұнда 25-тен 2, осылай сияқты 25-тен 6 және соңғысы 25-тен 1 болады. Енді біз бүгінгі сабақта қарастырғалы отырған жиіліктер гистограммасы дегеніміз, ол табаны h-қа тең, ал биіктігі ni бөлінген h-қа тең болатын төртбұрыштардан құралған фигура болып табылады. Егер де біз беріліп тұрған аралықты өзара тең бөліктерге, интервалдарға бөлетін болсақ, онда ол төртбұрыштардың биіктігі жиілікке пропорционал болады. А егер де кейбір жағдайларда кездеседі, біз мынау аралықтарды өзара тең емес қылып алатын болсақ, онда ол төртбұрыштардың биіктігін табу үшін біз ni-ды h-қа бөлеміз. Яғни біз алатын әрбір төртбұрыштың ауданы s тең болады h көбейтілген ni бөлінген h, яғни ол тең болу керек ni-ға.
яғни жиілікке тең болады. Міне біз осылай берілген мәндерге, мынау кестеге байланысты, жиілік кестесіне байланысты гистограмманы салдық. Қараңыздар, 3,4, 3,5 аралығы. Осы аралыққа 4 бұрыш тұрғызылады. Оның биіктігі мінекей 1-ге тең болады. 1-ге тең деп алып жатырмыз, өйткені біздің аралығымыз олар өзара тең аралықтар болғандықтан. 3,5 пен 3,6-ның арасында 1 мен 1, мынау бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6-ға дейінгі мәндерді қабылдап тұр. 3,9 мен 4-тің арасын қарайық. 3,9 мен 4-тің арасына 4 бұрыш тұрғызамыз, оның биіктігі 6-ға тең болады. Енді қараңыздар, 4,2 мен 4,3-тің арасында мән жоқ, ендеше ол жерде бос болады. Және соңғы 4,3 пен 4,4-тің арасында 1. Биіктігі 1-ге тең 4 бұрыш салынады. Міне жиіліктер гистограммасын біз осылай саламыз екен. Осы өтілген сабақ бойынша мына 2 тапсырманы үйге беремін, өздеріңіз қарастырып шығарыңыздар. Сау болыңыздар.